Бүгінде Түркістан облысы тұрғындарының 80% ауылдық жерлерде тұрады. Президенттің тапсырмасына сәйкес Шалғайдағы елді мекендерде өмір сүретін азаматтардың әл-ауқатын жақсарту мақсатында бірқатар шаралар жүзеге асуда. Мәселен, қазіргі уақытта кәсіппен айналысқысы келетіндерге 2,5%-ден жеңілдетілген несие беру және субсидиялау жұмыстары жүріп жатыр. Осы орайда Түркістан облысының әкімі жергілікті бұқарамен кездесіп, бизнес бастағысы келген адамдарға әрқашан қолдау болатынын жеткізді. Білім бар жерде пайда болады. Құл сұраныста болады ол жерде. Біз қосамыз. Бірақ анау АСП алушылардың бағытында не жоқ. Бағана 4 неге ғана шектеліп қалмаған ауыл округіне. АСП алушыларға біз барлығын қанша ауданда АСП алушылар бар, олар қай ауылдан болса да қатыса беруге рұқсат. Қазіргі таңда ауыл аманаты бағдарламасы аясында атаулы әлеуметтік көмек алушыларға қолдау көрсетіліп, оларды кәсіпке бейімдеу жоспарлануда. Бұған дейін бұл жоба пилоттық режимде Жамбыл облысында алғаш рет жүргізілген. Нәтижесінде өңірдегі ауыл шаруашылық саласы оң көрсеткіш көрсетті.